биылдан баста бірінші сынып оқушылары тек қазақ тілін оқып жатыр орыс тілі мен ағылшын тілі оқу бағдарламасына екінші және үшінші сыныптарда қосылады бұл туралы арнайы брифингте оқу ағарту министрі асхат аймағамбетов мәлімдеді айтуынша математика физика химия биология пәндерінің сағаттары көбейтіледі сондай ақ оқу бағдарламаларында... бағдарламалары да жаңартылады мұғалімдерге қосымша курстар ұйымдастырылмақ стем білім беру тәсілдеріне негізделген жаратылыстану математика пәндерін оқытуды күшейту жоспарланып отыр сонымен қатар оныншы 11 бірінші сыныптардағы ағылшын тілі сағатын көбейтуге баса мән беріледі 2024 жылдан бастап қазіргі уақытта үшінші сыныпта 2 сағат болатын болса біз үшінші сыныпта үш сабаққа дейін көбейтеміз сәйкесінше бұл әр түрлі халықаралық біздің талаптарға сайы болады және де оныншы он бірінші сыныптарда қазіргі уақытта үш күн ғана үш рет қана сабақ болатын болса енді бізде бес рет яғни бес күндік форматта оқитын балалар болса онда ағылшын тілі күнде күнде болатын болады